Armenia'nın Yerevan qalasında Abay atındağı Qazaq tili, tarih men mədəniyetinin ortalığı aşıldı. Bul iş-şara ulu aqınımızın 175 jıldıq jäne Al-Farabi'nin 1150 jıldıq meritoylarına oraylaştırılgan. Қазақтың тарихы мен мәдениетін терең зерттеп, тілін жетік меңгеру үшін бұл орталықта бар жағдай жасалған. Түрлі әдеби кітаптар мен заманауи құрал-жабдықтармен жасақталған достық шаңырағының астында ғалымдар және студенттермен қатар Қазақстан жайлы көбірек білгісі келетін жандар да бас қоса алады. Бұл жобаны екі ел арасындағы мәдени байланыс көпірі іспеттес десе де болады. Главное участие в построении межкультурного сотрудничества. Мәдени саладағы ынтымақтастықты дамытуда қоғам қайраткерлері мен зерттеуші ғалымдардың еңбегі орасан. Бірінші кезекте оларға алғыс білдіреміз. Өйткені олар екі ел арасындағы қарым-қатынастардың іргетасын сақтауға мүмкіндік беріп отыр. 2011 жылдан бері ынтымақтастығымыз жалғасып келеді. Бүгін ашылған орталық осы жылдардағы еңбегіміздің жемісі. Бұл жерде қазақстандық студенттер түрлі бағдарламалар бойынша білім алады. Сонымен қатар жергілікті студенттермен Қазақстан тарихы мен мәдениеті жайлы мағлұматтармен бөліседі. Ереван мемлекеттік университетінің профессорлары Қазақстандық әріптестерімен үнемі байланысып, ғылыми тәжірибесін бөлісіп келеді. Түркітану кафедрасының меңгерушісі Александр Сафарян биыл Абай 175 жинағын шығарды. 2 томнан тұратын бұл басылымға армян тіліне аударылған Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романы және Абайдың қара сөздері кірді. Наши связи с братским казахским народом насчитывают много столетий. Бауырлас қазақ халқымен қарым-қатынастарымыз жүздеген жылдар бойы жалғасып келеді. Армян-қазақ ынтымақтастығының түпкі тамырында армян әдебиетінің классиктері Сильва Капутикян, Георг Эмин мен Паруир Сивак тұр. Бүгінде университетіміз осы ынтымақтастықты әрі қарай жалғастырып жатыр. Оқу орнының басшылығы Қазақстан мен Армения арасындағы ынтымақтастыққа үлкен қолдау көрсетіп келеді. Білім алуға құштар отандастарымыз үшін есік әрдайым ашық екенін айтады. Ернат Мелісұлы, Лаура Жүсіпбекова, Давид Атаян, Хабар 24, Армения.